Қайлығыш қымбатты телекөрермен, Маңғыстау арнасының тікелей эфирінде әкім сағаты хабары. Біз бүгін Ақтау қаласының әлеуметтік экономикалық дамуы барысында әңгіме қозғайтын боламыз. Алдымен Ақтау қаласы жайында қысқаша мәліметпен таныс болыңыздар. Ақтау қаласы Каспий теңізінің жағалауында орналасқан. Қаланың жалпы аумағы 298,149 шаршы метр. Оның ішінде тұрғын үй аймағының көлемі 162,137 шаршы метр, және өндіріс аймағы 136,112 шаршы метр. Қала 1963 жылы құрылған. Қаланың солтүстік бөлігі Түпқараған ауданымен шектеседі. Шығысы Мұнайлымен, оңтүстігі Қарағиямен, батыс бөлігі Каспий теңізімен ұласып тұр. Қала аумағының құрамына Приморский, Приозерный 1, 2, 3 және Рауан тұрғын үй массивтерімен қоса Өмірзақ селосы кіреді. Қала халқының саны 200,378 адам. Қаланың әкімшілік бөлімі Өмірзақ ауылы. Зейнеткерлер саны 21,631 адам. Білім саласын сандары 125, денсаулық саласын сандары 29, шаруа қожалықтары 26 болса, шағын және орта кәсіпкерлік сандары 2515. Қадірлі телекөрермен, сонымен бүгінгі студиямыздың қонағы Ақтау қаласының әкімі Қилыбай Нұрдәулет Игілікұлы. Нұрдәулет Игілікұлы, студиямызға қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы ма? Рахмет, шүкір. Енді әкім болғаныңызға 5 айдың жүзі болды. Студиямызға мына тұрғындарымызбен жүзбе-жүз бүгін алғаш рет кездесіп отырмыз. Сәттілік тілейік. Рахмет. Дайын болсаңыз басталық. Осы әкім болып тағайындалғалы, жалпы облыс орталығының әлеуетін көтеру мақсатында қандай нәтижелі жұмысты қолға алдыңыз? Азкен тоқталып өтсеңіз. Енді жұмыс болғасын, оның көзге көрінетіндері бар, халықтың көзіне күнде түсетін, көзге көрінбейтіндері бар, тез басталып, тез бітетіндері бар, кейбіреулері басталып болмайды әртүрлі себептермен. Сондықтан қазір оның бәрін тізіп айтуға эфирдің уақыты жетпейтін шығар. Бірақ енді біздің бірінші нақты үлкен-үлкен біздің негізгі бірінші принципіміз қалай болғанда да осы қайыстеде тұрғындармен сосын барып біздің алдымызда бұрын соңды қызмет етіп кеткен әріптестерімізбен, ағаларымызбен тәжірибелі ағаларымызбен, апайларымызбен ақылдасып отырып істі бастау. Енді ол жерде де қанша адам бар, сонша пікір болатын түсініктіне ғой. Енді әрине сондықтан сол жуан ортасын таңдап, сол бағытта қозғалып келе жатқан ретіміз бар. Енді қазір тізіп айта беретін болсақ, ең бірінші мәселе, кеше өздеріңізде куә болып жатсыздар, әркім әр уақыт-уақытымен өзінің проблемалары болады. Мысалы, ертең көктемде көгалдандыру мәселесі, ол да өз алдына проблема. Оны жаз бойы халық шулап шықты ғой. Енді критика көп естідік, әділетті критика. Ол жағынан тұрғындарға рахмет айтамын. Екінші жағынан енді қазіргі проблемамыз мысалы жылу мәселесіне келіп тірелеміз. Бұл жерде айтып кететін бір жағдай, ол біз тарапымыздан, қала тарапынан әр үйге дейін керекті жылу барып тұр. Бірақ кейбір сол КСК-лар пәтерлерге дұрыс қоса алмайды. Әсіресе жоғарғы шағын аудандарда қай қайсында да, иә. Қазір енді бірыңғай бір қалыпқа келді бұл шаруа. Сол сияқты әр кезеңнің өзінің бір проблемы көңіл аударарлықтай мәселе болады. Өзекті жұмыстар болады. Жалпы осы бағытта жұмыс жасай береміз енді. Енді екінші мәселе, бұрын мен алдында жасап кеткен әріптестерімнің бастап кеткен істерін аяқтап тастау. Оны ешқандай тоқтатпаймыз, еш жұмысты. Жұмыстар жалғасады, аяғына дейін бітетін болады. Жалпы әкімдік қызметке келгенде нақты қандай жоспарларды ала қойып келдіңіз? Қандай мәселеге көбірек көңіл бөлу керек деп ойлайсыз? Енді қалай болғанда да біздің тұрғындарға ыңғайлы өмір сүретін қала болу керек, қауіпсіз. Осы енді қазір жаңа тренд, ол Ақтау қаласын өзімізді туристік қала деп атап отырмыз ғой. Туризм дамыту бағытында көп үлкен потенциал бар бізде. Қандай жобаларды айтар едіңіз? Мысалы, кеше енді тек қана Маңғыстау үшін емес, жалпы Қазақстан үшін үлкен бір серпін берген ерекшелік қонақ үй ашылды. Мысалы, оның өзі біріншіден жаңа жұмыс орындары, екіншіден ол жаңа мәдениет, қалай болғанда да
ол шетелден келген компания аты бар. Үшіншіден синергиялық эффект дейді ғой. Мысалы, ол қонағы үлкен кешен келді, оған мысалы біздер қосымша кішігірім кіші орта бизнес параллельді түрде дамып келе жатыр. Мысалы, біреулер көліктерін жалға береді, жыл жайлар ашып жатыр азаматтар, соның ішінде жаңағы жемшедіктер қоятын. Деген сияқты. Қай жағынан да тиімді деп. Қай жағынан да тиімді, әрине. Салық түсімі сірі өз алдына. Әрине. Бөлек әңгіме екі бастан. Сол туризмді дамыту керек. Екіншіден енді біздер көбіне көп импортқа тәуелді болып келдік қой енді өкінішке орай. Сондықтан да мекемелер ашуымыз керек. Өндіріске қажетті мекемелерді сырттан тасымайтын болып, іштен таситындай болып, іштен өзіміз өндіретіндей болып. Оның да жаңағындай тура сол туризм дегендей эффект осында да бар. Кезең-кезеңмен. Мысалы, осы желтоқсан айының өзінде біздер желтоқсанның ортасында тәуелсіз күніне орай бірнеше мекеменің тұсауын кесейін деп отырмыз. Ол мына өндірістік аймақ дейді, көбіне көп бізде өндірістік мекемелер сонда орналасқан. Сол жерде мысалы ОСС Қазақстан деген мекеме, мына мұнай бұрғылау жабдықтарын шығаратын мекеме. Олар осы жазда ашылу керек, бірақ пандемияға байланысты сәл кідіріп қалды. Мамандар шетелден келе алмай қалды. Енді осы бұйырса алдымызда айда, желтоқсан айында ашамыз деп отырмыз. Одан бөлек дизель отын жаңа нелерін өнімдерін шығаратын Маңғыстау рефайнинг деген мекеме бар. Ол да өндірістік аймақта орналасқан. Оның да ашылуы осы желтоқсанның ортасына жоспарлап отырмыз. Ол екінші кезеңі. Енді қазір бұл жобалардың әр біреуіне де үлкен презентация жасауға болады, себебі оның ар жағында тұрған қанша жұмыс орны ашылады, қаншама салық түседі деген сияқты. Одан кейін ОНС Петролиум деген мекеме бар. Ол да жаңа өнеркәсіп аймақта орналасқан мына химия кешенінің жабдықтарын шығаратын. Оны да осы алдымыздағы айда ашамыз деп отырмыз. Сол сияқты енді жұмыстар жүріп жатыр. Ірілерін ғана айтып кеттім. Орта және ұсақтарын айтып отырған жоқпын. Бұл орайда көптеген инвестициялық жобалар да бар. Әрине, бәрі инвестициялық жобалар бар. Олар үкіметтен қаржы талап етіп отырған мекемелер емес, ол жеке инвесторлар келіп қаржысын салып өндірістерін ашып жатыр. Қазір ғана өзіңіз атап өттіңіз, жалпы осы жұмыс орындарына бірден бір ықпалын тигізеді. Жалпы жұмыссыздыққа байланысты не айтар едіңіз? Қазір қанша жұмыссыз тіркеліп тұр Ақтауда? Енді әрине жаңа жұмыс орындарының ашылуы құба-құп. Бұл жерде айтып кететін бір жай бар. Мына пандемия басталғаннан бері шетелден жұмыс күшін алып келу қиындап кетті, оны бәріміз білеміз оны. Иә. Сол себептен қазір біздің азаматтар сол бұрын жасалып жатқан жұмысты өздері қолына алып жатқан болу керек. Мысалы, биыл былтырғы жылдың осы кезеңімен салыстырғанда жұмыссыздық саны Ақтауда екі есеге дейін азайды. Ол үлкен көрсеткіш. Одан бөлек еңбек деген мемлекеттік бағдарлама бар. Соның аясында да қазір тіркеліп тұрған адамдардың саны 11152 екен. Оның ішінде жаңа тұрақты жұмысы бар, уақытша жұмысы бар деген сияқты. Сол бағытта жұмыс жүріп жатыр. Енді бұл біздің өзіміздің азаматтар жаңағы өзіміздің азаматтар ертең сол шетел азаматтарының орнын басып жатса, ол да бір үлкен жақсы, керемет не болар еді. Түсінікті. Жалпы жылғы өткен жылғыларға қарағанда жұмыссыздық мәселесінде біразырақ ілгерілеушілік бар деп айта аласыз. Иә. Ресми түрде ақпарат. Ендігі мәселе мынау, құрылыс жұмыстарының көлемі қандай, жалпы қанша шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді? Жалпы тұрғын үй массивтерін пайдалануға берген кезде мынау тұрғындар арасында аздаған түсініспеушіліктер болды. Осы мәселе толыққанды шешілді ме? Енді мемлекеттік бағдарламамен берген көптеген тұрғын үй массивтері бар. Енді Ақтаудың қандай қарқынмен, қандай жылдамдықпен құрылыс бағытында өсіп келе жатқанын өздеріңіз білесіздер ғой. Бұл жерде біздің Маңғыстау әрдайым біздер мақтанып айтып жүреміз. Нұрсұлтан қаласы мен Алматыдан кейін үшінші өңір құрылыс көлемі бойынша. Биылдың өзінде 615 мың шаршы метр іске қосамыз деп отырмыз. Оның осы 9 айдың ішінде 451 мыңға жуық шаршы метр іске қосылды.
Бұл жерде жеке салын, не, бизнесмендерін салып жатқандары бар, және де мемлекеттік бағдарлама аясында салып жатқан үйлерде аз емес. 33 шағын ауданда 18-де бар, 19 ада бар деген сияқты. Ол құрылыстың жүріп жатқан әрине мақтанарлықтай жағдай, бірақ салымшылар бар, алданып қалған. Сол қазір бүгін үлкен бір өзекті мәселелердің біреуі болып тұр. Өкінішке орай қоғамымызда кішкене алаяқтыққа бет бұрған азаматтар шығып қалып жатыр. Мысалы, бір пәтерді бірнеше адамға сатып кетіп жатқан. Сондай фактілер кездесті. Ондай фактілер бар, жасырмаймыз. Мысалы, оны Гауқартасты айтсам болады, Гауқартасты. Осы орайда бір көрермеміз жазды, ЖКХ Гауқартас тұрғын үй мәселесі қашан шешіледі депті. Енді білетін шығарсыздар, ол мекеменің басшысы қазір қамауға алынды. Өзі заңды түрде жазасын алатын болады. Бірақ біздерде қарап отырған жоқпыз. Енді ол соттың біткенін күтіп, айлап, немесе жылдап күтіп отыруға біздерде де ондай мақсат жоқ. Қазір біздер бірнеше құрылыс компанияларымен сөйлесіп жатырмыз. Не халыққа салынған ақшасын қайтарып беру, немесе жаңа үйлерін салып бітіріп беру. Осы екі бағытта жұмыстанып жатырмыз. Ол күнделікті қадағалауымызда осы аптаның ортасында тағы да бір үлкен жиналыс жасаймыз. Бірнеше ұсыныс бар, соның ішінде екі жаққа да тиімдісін қазір таңдап алуымыз керек біздер. Ол облыс әкімі Серікбай Өтелгенов тұрғындарды күнделікті қадағалауында күнде сұрайды, күнде, аптаның жеті күнде сұрап отырады осы мәселелер бойынша. Сондықтан нақты шешілетін мәселе деп айта аласыз? Нақты шешіледі. Түсінікті. Ендігі мәселеме кәсіпкерліктің қарқыны қалай, жалпы қандай ірі жобаларды жүзеге асты биылғы жылы? Енді жаңа айтып кеттім, бірнеше мекемелер, олар енді сірә өз алдына, олар енді ашылады қалай болғанда да. Бірақ кейбір мәселелер осы өкінішке орай пандемияға байланысты. Шағын кәсіпкерлік бағытында? Шағын болсын, ортасы болсын, тұрып қалып тұрғандар бар, бәрі пандемия әсерін етпей қоймады бизнеске де. Сондықтан біздерде қазір 36 мың, 37 мыңға жуық кіші және орта бизнес субъектілері бар. Жұмыстарын жасап жатыр. Енді біз тіпті қатты қысып тастамағанмен, бірақ әйтеуір бизнесмендердің, бизнес өкілдерінің өтініші бойынша олардың да сұраныстарын ескере отырып, атамекен палатасымен келісе отырып, оларды да мүмкіндік беріп жатыр қолымыздан келгенше. Қазір енді Құдайға шүкір Маңғыстауда жағдай жаман емес. Енді оған жаздағында жағдайға тұрмауымыз керек қалай болғанда да, бірақ бизнесмендерінде сұраныстарын ескеруіміз қажет біздер. Енді санасамыз қалай болғанда. Жағдай жасалу керек. Жағдай жасалу керек. Сосын барып жаңағы өтініштерін ескеруіміз керек. Түсінікті. Сәлеметсіз бе, аэропорттан қалаға дейін безендіруге болмас па екен дейді бір тұрғынның сауалы. Ол аэропорттан қалаға дейін безендіргеннен бұрын, әртүрлі безендіргеннен бұрын әуелі ол жерге жол салу керек. Жасыл желекпен. Әуелі дұрыс жол салу керек, бізге жетіспейтін жол ол жерде. Төрт жолақты үлкен кәдімгі заманауи жол салуымыз керек. Оның сметалық құжаттамасы шықты. Өткен жолы елбасы келген кезде тапсырма беріп кетті. Осы жолды салып бітірулеріңіз керек деген. Одан кейін премьер-министр де қадағалауын алды. Сәйкесінше әкімінде, облыс әкімінде қадағалауында сол жолдың құрылысын әуелі соны салып бітіруіміз керек. Одан кейін әрине жасылдандыру керек ол жерде. Жасылдандыру керек болу. Жасылдандыру деген біздің Маңғыстауда өзі бір кішкене қиындау шаруа. Себебі біздің жерімізде осы су тапшылығы да проблема. Жердің құнары құрғақшылығы. Құрғақ, сосын су тапшы. Мына КОС 2 деген салынды, енді бұйырса сол аяғына дейін біткеннен кейін сол КОС 2-ден шыққан суды осы жасыл желекке пайдаланамыз біздер. Ол дүниежүзінде бар практика. Ол жерде де енді былай айтуға оңай шығар. Оны пайдалану үшін біздер әуелі жаңа дәліздер тартуымыз керек. Ол да үлкен қаражат талап ететін шаруа. Сондықтан да жаңа КОС 2 салынып болған бойда бәрі суарылып кетеді дегенде ол бекер әңгіме. Ал әрине сұрақ өте орынды. Жалпы Ақтаудың бұрын соңды қаламыздың аумағында бұл тәжірибеге енбеген нәрсе. Бұрын соңды болған жоқ. Кішігірім болды енді. Бірақ толыққанды үлкен ауқымда болған нақты қолданыста болмаған.
Әкім Мұрза, қадамыңыз құтты болсын, шағын аудан ішіндегі жолдар қашан бітеді дейді. Әрине, тұрғындардың пікірінше жалпы қала аумағындағы проблеманың бірден бірі осы шағын аудан аралық жолдардың мәселесі. Көптеген шағын аудандардағы жолдардың жай күйін өзіңізде байқап көріп жүрген боларсыз. Қазір міне шағын аудандардағы жолдардың біріншіден мынау жаяу жүргіншілер өтпелі, назар аударып қарасаңыз. Жаяу жүргіншілер өтпелінің сызықтарының қаншалықты енді жаңартылу қажеттігін айтады тұрғындарымыз. Және де мына жолдардың ойшұңқырының көптігін айтады. Енді жауын шашының мезгілінде бұл өте қолайсыз деп жатыр. Жалпы жолдарды жөндеу бағытында қандай жоспарыңыз бар? Енді біз егер Ақтауды басқа облыс орталықтарымен салыстыратын болсақ, біздегі жағдай ондай жаман емес. Бізде шүкір. Енді әрине Нұрсұлтан қалаларымен салыстыра алмаймыз, бірақ басқа облыс орталықтарымен салыстыратын, жалпы Маңғыстауда жолдың сапасы басқа өңірлермен салыстырғанда жақсы. Сұрақ орынды, тілегіне рахмет. Әрине ол менде осы қаланың біріншіден тұрғын ретінде ол ғой менде мазалайды, ол әкім ретінде емес, жай тұрғын ретінде. Қазір енді кезең-кезеңмен мына шағын аудандардың ішін абаттандыру мәселелері жүріп жатыр. Биылдың өзінде 6 шағын ауданға бюджеттен ақша бөлініп, ішінде қазір құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Келесі жылға ол құрылыс басталу үшін оның құжаттары болу керек, сметалық құжаттамалар болу керек. Келесі жылға 10 шағын ауданның ішінде тағы да құжаттама жасаймыз деп қаржы бөлу мәселесін қарастырып отырмыз біздер. Сондықтан ол кезең-кезеңмен болады. Енді өкінішке орай сұрақ өте орынды. Біздерде кеңес сәуірінен бері тіпті техника кірмеген шағын аудандар бар. Қазір енді айтып отырмын, жаңа алтауын жасап жатырмыз. Енді мына жолаушылар өтетін жерлер бойынша бізде қалада 180 болу керек осының. 180-нің ішінде санаулысы ғана жарықпен қамтамасыз етілген, ал қалғандары жарықпен болғанда жаңағы бағдаршамдармен. Қалғандары осылай жаңағы көшенің бойында орналасқан. Бұл жерде де жоспарымыз да бар. Біріншіден әрине жарықтандыруымыз керек, жолаушы өтіп бара жатқан кезде оны түнде болсын, күндіз болсын. Түнгі мезгілде өте қауіп төндіреді әрине. Бұл жұмыста кезең-кезеңмен жасалады. Енді былтыр мына жолаушы өтетін жерлерді өкінішке орай алған мердігер компания жасап қатырған жоқ, оны жасырмаймын. Биылдан бастап біздер өзіміздің қолымызға алдық қой. Былтыр деп отырғанда осы 2019 айтып отырмын. Қазір өзіміздің қалаға қатысты мекеме осы іспен келесі жылы өздеріміз айналысатын боламыз. Ешқандай мердігерге сеніп отырғанымыз жоқ. Дегенмен жаңа мекеме келгеннен кейін қандай бір жаңашылдық болатынына? Жаңа мекеме емес, өзіміздің қаланың мекемесі. Енді бұрынғы мекемеге қарағанда жаңа мекеме қолға алғаннан кейін жаңашылдық болады деген сенім бар. Түсінікті. Енді осы орайда жалпы Ақтау қаласының аумағындағы балалар ойын алаңдары менен мына футбол алаңдарында сын көтермейтін тұстар өте көп. Енді шағын ауданды аралап өзіңізді көріп жүрген боларсыз. Жалпы балалардың ойын алаңдарының өте ескі кезде жасалғаны, жалпы көбіне көп мынау темір терсектен, темірден жасалған ойын алаңдары көбірек кездеседі. Осыны тұрғындар ауыстырса деген тілек айтады. Және мына футбол алаңдарының өзінде де барлығы толықтай жаңарлауды қажет ететін тұстар өте көп шағын аудандардың ішінде. Осы жөнінде не айтар едіңіз? Спорт алаңдарын айтып отырсыз. Футбол алаңдарын айтып жатырмын. Және балалар ойын алаңдары. Біздерде қазір Ақтауда 264 ойын алаңдары бар. Оның 124-і жөндеуді талап етеді. Арасында сіз айтып отырғандай, ескі, қазіргі заманға сай келіңкіремейді деген сияқты. Биыл 63 ойын алаңын біздер қала бойынша жөндеуден өткіздік, 63-і. Енді қалғандары бюджеттен, ол да арзан не емес, өкінішке орай жаңағы арзан қаржы емес. Бюджеттен ақша сұрап, содан кейін жалғасатын болады. Енді спорт алаңдарына келетін болсақ, 131 спорт алаңы бар. Оның жаңағы 37-сі ғана күрделі жөндеуден өтіп тұр, қалғандары тағы да жасау керек. Ол да жаңа тура ойын алаңы сияқты келіп қаржыға тіреліп тұр. Жалпы жоспарда бар? Жоспарда бар, бірақ ол кезең-кезеңмен жасалады. Әрине әркім өзінің үйінің алдына салғанын жақсы көреді, бірақ енді өкінішке орай жаңағы қаржының тапшылығына байланысты, мүмкіндікке қарай
оны жасаймыз. Сәлеметсіз бе, мен Сәдуақасова Гүлнар, 2003 жылы арыз берген едім үйге. Күйеуім қайтыс болған, жалғыз бастанамын, екі балам бар, өзімнің денсаулығымда ақау бар, мүгедектік карточкам бар, балаларым 18-ге толған, басымызда үй жоқ, үй қашан беріледі екен, үй жалдап жүру де қиын болып тұр дейді. Енді ол жерде қарау керек, кезекте нешінші болып тұрған, қай жыл тұрдыңыз дейді ол кісі? 2003 жылдан бері. 2003 болса, сосын қандай, кім ретінде тұрған? Бұл енді мүгедектік карточкам бар дейді. Мүгедек ретінде тұрған бе? Мүмкін. Мүмкін. Жоқ, ол кісі онда бізге хабарласу керек. Болмаса телефоны болса. Сәдуақасова Гүлнар есімді көрерменіміз екен. Сәдуақасова Гүлнар. Екі балам бар дейді, жалғыз басты ана екен. Несі болса, жаңа электронды почтасы ма, болмаса телефон номері болса, өзіміз хабарласамыз. Ендігі мәселе тұрғын үйлердің жайына келейік. Жалпы Ақтау қаласында бұрынғы кездері көптеген апаттық тұрғын үйлер мәселесі көтеріліп жүрді. Дегенмен кезең-кезеңмен қолға алынғанын білеміз. Дей тұрғанмен де күні бүгінде қанша авариялық тұрғын үй, жалпы апатты біздерде Ақтау қаласы бойынша 15 үй апаттық деп танылған. Оның 13-і жасалып бітті, екеуі қалып тұр. Екеуі де биыл бітуі керек еді. Ол да жаңа келіп, пандемияға келіп тіреліп, жұмыс күші жетпей, сонымен кішкене созылып қалып тұр. Ол екеуі де бітеді. Қалып тұрған қазір ресми түрде тұрғын үй деп, жаңағы апаттық тұрғын үй деп танылған екеуі қалып бізде. Лифтілердің жағдайы қалай? Лифтте 500-дің үстінде, ұшатасы басам, 500-дің үстінде бізде лифт бар қалады. Оның 120 28 болу керек. 25 жылдан көп қолданыста қазір. Яғни оны модернизация жасау керек. Ол да қаржы талап етеді. Біздер енді келесі жылға оны барлық 128 болмағанмен кезең-кезеңмен оған бюджетке ақша қойып жатырмыз. Лифтлердің жағдайы солай. Жаңалауды қажет ететіні баршылық дейсіз. Бар, әрине бар. 35-ші шағынаудан ЖК Сарайшық тұрғынымыз тапсырылғанына бір жыл болды. Әлі күнге дейін су, тоқты, юридический тарифпен төлеп отырмыз. Альянс Энергосынап арызымызды апрель айынан қабылдамай отыр дейді. Бұл сұрақты білеміз, бұл сұрақты. Бұны қай күнге қойды екен? Осы жақын арада осы бойынша бақылауда ұстап отырған сауалдар жоқ, жақын арада жиналыс жасаймыз бұл бойынша мердігер мекемелермен қосылып бірге. Жалпы мәселенің бар екенін өзіңіз білесіз. Енді қоғамдық көлік қатынасында қандай мәселені алға тартар едіңіз? Енді автобустардың біршама жаңаланғанын білеміз. Мына шағын ауданның ішіндегі жолдар сияқты автобустарда біздің кеңес дәуірінен бері жаңартылмаған. Біз бала кезімізде Икарус деген автобуспен жүретін едік баяғыда, есімде. Көп жүретін. Содан кейін әркімнен тиіп қашып тапқан бір-бірден жаңағы алып келді ғой. Ауыстырып. Бірақ бұлай үлкен деңгейде ауысып көрген жоқ. Былтырдан бері осы Ақтаудың автобустарын жаңартамыз деп шапқыладық қой енді. Биыл бірінші партиясы келді, 18 автобус. Оны жаңағы халықтың сұранысы бойынша ең көп қайсы жүреді дегенге үшінші маршрутқа қойдық. Одан бөлек 20-шы шағын аудан жақтағы да автобуспен қамтылмай алған 8-ші де пилоттық режимде 8-ші маршрут деп ол жаққа да автобус жүргіздік. Енді жылдың аяғына дейін тағы да бірнеше жаңа автобустар келу керек. Енді қазір мен сізге нақты осы маршрутта жүреді, осы маршрутта деп айтуға сәл ертерек болып тұр. Жалпы жаңалау болады. Жаңалау болады. Жаңалау болады. Бізде енді қалада жүріп тұрған 62 автобус қой бізге керегі. Бұлай қарап отырсаңыз көп та дүние емес. Бірақ оны кезең-кезеңмен соны ауыстырамыз. Әкімдікке қарасты мекемелерге тапсырыс беріліп, жылда жинап қой, уақытында сол ойыншық шыршаларды қайтадан пайдаланса дейді. Жалпы осы келесі жылда да қандай оданға кейінде де жалғаса берсе дейді. Жалпы қаланы безендіру мәселесі әрине ол енді қазіргі жағдайда мүмкін шешілуге, әлде де шешілуге тиіс мәселе деп ойлаймыз. Енді автотұрақтардың жетіспеушілігі бойынша қандай жоспар бар? Енді бұл көптен айтылып келе жатырған мәселе, дей тұрғанмен де қаланың орналасуы, тұрғын үйлерінің орналасуына көптеген мәселелер туындап отыр. Енді
біздің үйлердің басым көпшілігін кезінде кеңес дәуірінің кезінде салынды ғой. Ол кезде осыншама автомобиль болады деген ешкім есептеген жоқ. Сондықтан да сол дәуірдің стандартымен есебімен салынған үйлер расында да бар. Мысалы шағын ауданда үйлер, өзімізде кей кезде көлік қоятын жер таба алмай қаламыз, үйлердің демалыс күндері өзіміз жүрген кезде. Қазір мынау жасалып жатырған 6 шағын ауданның ішінде қолдан келгенше тұрғындардың өтініші бойынша сол автотұрақтарды кеңейтіп кетіп жатыр. Келесі жолда да мына жасалатын 10 шағын ауданға оны да ескереміз біз. Автотұрақтың автомобиль тұратын тұрақтардың сәл кеңдеу болғанын. Жаңадан салынып отырған шағын аудан мәселесінде. Енді жаңа шағын аудандарда олар өздері стандарттарға сай ол жақта кеңейтіп тұрақтар. Бұл мәселе барлық жерде бар мәселе. Тек қана бізде емес. Бірақ біздер жаңағындай жолмен шешеміз оны. 100% деп айта алмаймын. Бірақ қолдан келгенше үлкен ауқымда шешуге солай қарап отыр. Тағы да айтып кетемін, жаңағы келесі жыл жасалатын 10 сметалық құжаттаманың ішінде 10 шағын ауданның соны қарастырып кетеміз. Автотұрақ мәселесі. Автотұрақ мәселесінде, иә. Бұл үлкен жақсы жаңалық болар еді. Әрине, көптеген енді күн өткен сайын көліктердің де көбейіп жатқанын бәріміз де көзіміз көріп жүр. Сондықтан да тұрғындардың да бірден бір мәселесі осы автотұрақ мәселесін шешілсе деген уәжі. Енді тұрғындардың тағы бір-екі сауалына келелік. Жалпы енді өзіңізге осы хабарға қатысатын туралы хабарланған соң көптеген тұрғындарымыз редакциямызға хабарласып жатыр. Тұрғындардың бір сауалы: газ құю бекеті тұрғын үйге жақын орналасқан шағын аудандар бар. Қаншалықты заңға сәйкес газ баланы орнатылған көліктер түн мезгілінде үйдің жанында тұрады, неліктен дейді? Енді бұл кісінің айтып отырған мына Бәйтерек сауда орталығына қарама қарсы тұрған 8-ші шағын ауданның мәселесін көтеріп отыр. Мен білетін жерде енді ол газ құю бекеттері үй салынғаннан, мысалы қазір Бәйтерек көп көтеріліп жатыр, Бәйтерекке қарама қарсы. Ол енді ол баста үй салынбастан бұрыннан тұрған газ құю бекеті ғой. Қазір ол да біреудің бизнесі. Әрине, ол кісілердің айтып отырғаны орынды тұрғындардың. Үйінің қасында газ құю бекеті тұрғанын кім жақсы көреді? Ешкім жақсы көрмейді. Мен де жақсы көрмес едім. Мен де талап етер едім, алып тастаңдар деп. Бұл кісілермен біздер қазір сөйлесіп жатырмыз. Бұйырса, осы алдымыздағы наурыз айына дейін деп уақыт алды. Ол жерде бірнеше ұсыныс бар. Біз оларға ұсыныс жасадық, олар бізге ұсыныс жасады. Мысалы, кейбіреулер айтады, алып тастағаннан кейін мына жерді алып кетпей, орнына басқа бір дүкен или басқа бір нәрсе салайық деп. Болмаса, кейбіреулер айтады, бізге жақсы жерді жаңағы газ құю бекетімен бірге алып кетіңіздер де, бірақ маған дәл осы жерден басқа жер беріңіздер деген сияқты. Оның сондай бір процедуралық келіссөздер жүріп жатыр. Жұмыстары бар оның. Бұл сұрақта біздің бақылауымызда. Тағы бір мәселе: Ақбота паркінде скейт алаңының 3-2 бөлігін ақылы ойын машиналарына берілген. Осы спортпен айналысатындар осы сұраққа жауап іздейді. Біріншіден, олардың жаңа айтып отырғаны, қасына біздер ана ойыншық машиналарды апарып кеттік. Сол шығар сол мәселе. Енді оған еркін сол жерде айналыссақ дейді ғой скейтпен. Мәжбүрлі түрде солай жасадық қой енді кезінде. Қоғамдық кеңеске шығарылды, ашық түрде жасалды. Себебі теңіздің жағасында андай көліктер кішкентай болса да біреулерді қағып кетіп жатқан кездер болды. Сондықтан Ақботаға көшірейік деген шешім қабылданған кезінде. Жаңағы скейт алаңына келетін болсақ, осы биылдың өзінде ол жерде бірталай жұмыс жасалды. Ол жерде жарықтандырылды, жаңағы тротуарлар ұзартылды. Бірақ енді мәселені қандай сұрақ қойып отырған нақтысын онша көп түсініп отырған жоқпын. Сол скейт алаңын үлкейтсе деген тілек тұрғындар тарапынан. Ойыншық машиналарды, көліктерді кішкене сол алаңынан кішкене болса да мына спортқа ауыстырса. Енді ол жерде мысалы ана ойыншық алаң кішкентай 3 жасар баласы бар кісілерден де сұрап көру керек. Сізге мынандай тар жер ұнай ма, ұнамайды ма деп. Екі жақтың да пікірін тыңдауымыз керек біздер. Түсінікті. Байланыста телекөрерменіміз бар екен, қабылдайық. Қайырлы кеш, тыңдап отырмыз өзіңізді. Айта беріңіз сауалыңызды. Тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Шарик. Саламатсыз ба? Ассалаумағалейкумдер. Тыңдап отырмыз. Алло. Тыңдап отырмыз, айта беріңіз, естіліп тұр. Алло, менің сауалым былай еді. Менің шағын аудан іші бойынша. Шағын аудан іші бойынша сауалым. Осы санитарлық тазалық.
Анат. Шағын ауданда. Қанша рет тазаланады шағын ауданда? Аптасына бір рет пе, үш күнде бір рет пе, или күніне ме? Түсінікті. Рахмет. Жалпы санитарлық тазалық жұмыстары қаншалықты жиі жүргізіледі, өткізіледі деген мәселе. Санитарлық тазалық деген таңғы сағат 8-ден кешкі 5-ге дейін жасалады. Ол норматив бойынша аптасына 2 рет, немесе айына 2 рет, немесе керек болған жағдайында деп жазылған өзінің нормативте. Заңды тұрғыда. Заңды тұрғыда, иә. Бірақ ол кісінің қойып отырған сұрағының жобасын түсініп отырмын. Кейбір жерде тазаланбай да жатқан болуы мүмкін. Иә. Әрине. Ол жерде жаңа айтып кеткен, осы биыл жасаған мердігер мекеме сол жағына кішкене бізді ұқсатып кетті. Мысалы, норматив бойынша қанша адам болу керек? 700 адам болу керек баптау көшелерінде. Одан әлдеқайда аз адам, адам саны жетіспеді. Қазір енді біздер сол жаңа жетіспей тұрған адамдардың орнына адамдар алып жатырмыз. Норматив бойынша қалай солай қамтуымыз керек біздер. Ал негізінде айтып отырғаным, жаңа аптасына 2 рет, немесе айына 2 рет, немесе керек болған жағдайда деп жазылған. 8-ден 5-ке дейін. Қажеттілікке байланысты. Қажеттілікке байланысты. Дегенмен контейнерлеріңіздің жаңаланды бір шамасы. Енді контейнерде ол да қазір проблемалардың біреуі, себебі контейнерлердің дефицит әлі бар бізде. Биылдың өзінде біздер 441 контейнер бізді қалалық акиматтың бюджетін сатып алдық. Сосын бар мына кәсіби оперейтингтегі негізгі жаңағы қоқыс таситын мекеме, олар 370 контейнер сатып алды. Бізге әлде де келесі жылға 600 контейнер қажет. Ол бюджетке салып қойдық. Олар келесі жылы келеді. Келесі жылдың бюджетіне. Түсінікті. Тағы бір телекөрерменіміз бар байланыста. Саламатсыз ба, тікелей эфирде сіз айта беріңіз. Алло, саламатсыз ба. Саламатсыз ба. Мен сұрақ қояйын дедім қала әкіміне. Мен 2000 жылдан бері жер кезегінде тұрып едім. Жалпы Ақтауда жер беріліп жатыр ма, сол жөнінде білгім келеді. Рахмет. 2007 жылдан бері жер кезегінде тұр екен. Жер беріледі ме деген сауал. Ол жерде мына жер кодексіне сәйкес жер беру үшін біздер инженерлік желімен қамтамасыз етуіміз керекпіз. Әрине. Суын, жаңағы газын, жылуын, жарығын апарып беруіміз керек. Ондай қазір дайын тұрған жер жоқ. Біздерде енді береміз деп обалса береміз деп жоспарланған жер мына Ақшұқыр бағытындағы жерлер ғой. Ол жаққа инженерлік желілер әзірге апара алмай отыр. Тартылмаған. Сол себептен қазір бұл процедура тоқтап тұр. Бұл да болашақтың еншісінде. Мен сізге дәл қазір қай күні қай жылы жер беріледі деген сұраққа қазір жауап беру маған қиын. Түсінікті. Енді денсаулық саласына ой салсақ, жалпы ана мен бала өлімінің алдын алу үшін не жасалу тиіс деп ойлайсыз шаһар басшысы ретінде? Бұл расында да үлкен проблема. Денсаулық саласы деген қазір үлкен проблема. Мүмкін мен дәрігер емес шығармын. Бірақ енді көріп жүрген оны білеміз. Біріншісі бізде дәрігер жетіспейді. Дәрігер жетіспейді Маңғыстауда, оны бәріміз білеміз, ол ішінен жасырмаймыз. Екіншіден енді ауруханалардың түрі, емханалардың түрін өздеріңіз білесіздер, шығында екенін. Енді қазір мына инфекциялық аурухана салынды ғой. Оның ішінде ең соңғы технология келіп қойылды. Менің өзім жеке пікірім, Ақтауға көшіп келем деушілер көп қызығады. Теңіздің жағасы, кішкентай ықшам қала, таза қала. Дәрігерлер шақыру үшін бүгінде соны талқылағанбыз. Негізінде сол дәрігерлерге арналған әдейі мемлекеттің бюджетінен үй немесе жатақхана салу керек. Келген күнде де жағдай жасалу керек. Әрине, жағдай жасалу керек. Сол кезде ол дәрігерлер келеді жан жақтан. Екіншіден қазір қолда бар аурухана мен нелерді емханаларда жөндеуден өткізуіміз керек күрделі. Осы алдыңғы апта ма екен, алдыңғы аптада инвестиция комитетінің төрағасы келіп кетті. Түріктерден, түркі ағайындардан ұсыныс түсіп жатыр. Олар сол бағытта жұмыс жасайды. Сол қазіргі бар мына ескірген емханаларға мен ауруханаларда жөндеуден өткізіп, ішіне өздерінің жаңа технологиясын қойып беру туралы. Оларға облыс әкімдігінен жауап кеткен болу керек. Егер келіп
қарап осыған кірсеміз десе, біз тарапымыздан ешқандай қарсылық жоқ, оған көмектесеміз. Жалпы жекеменшік әріптестік бойынша да көптеген клиникалар ашылды ғой, дей тұрғанмен де енді. Бәрібір жетпейді, көріп тұрсыз ғой. Біздерде Ақтаудың бір әттеген ай деген жері, біздерде облыстық аурухана мен қалалық аурухана екеуі бір. Екеуі бір. Басқа өңірлерде басқаша облыстық бөлек, қалалық бөлек. Әрине, бұл да бір өзіндік ықпалын тигізетін болады. Мысалы, мұнайлында халқы осында келеді ғой енді. Мұнайлында да аурухана мен дұрыс емхана жоқ. Аурухана жоқ. Олардың бірақ менің білуімше ол жерде мына жобалық сметалық құжаттама шықты экспертизадан. Енді қазір республикалық бюджеттен қаржы бөлу мәселесін талқылап жатқан болу керек. Егер де сол аурухана мен ауқымдырақ салынатын болса, онда Ақтауға да кішкене мына қазір түсіп тұрған салмақ азаятын еді. Жеңілірек болар еді дейсіз ғой. Жалпы өзіңіздің жоспарыңызда негізгі бағыты осы ауруханалардың толықтай күрделі жөндеуден өткізіп, кадр тапшылығын жою. Білім мәселесінде мынау қашықтан оқытуда әлеуметтік жағынан аз қамтылған сондай көпбалалы отбасылардың балалары толыққанды құрал жабдықпен қамтылған ба? Енді айына көптеген тұрғындарды өзіңіз қабылдауға келеді, қандай мәселені жалпы көтереді осы тұрғыда? Басында, мына қыркүйектің басында болды мәселе, жаңа берілетін компьютерлер, ноутбуктер жетіспеушілік болып қалды, уақытында келмеді, қазір енді қамтылып болды. Ол жерде тұрғындардың, бұл жерде пікір екіге бөлініп кетті. Мысалы, маған жеке қабылдауға адамдар күні келіп тұрады. Мысалы, өткен аптаның өзінде 75-те қабылдаған болуымыз керек. Біреулер айтады, жаңағы бір тұрғындарымыз үйден оқытып керек емес дейді, мектепке бару керек болады дейді. Кейбіреулер айтады, жаңағы үйден де ыңғайлы бізге оқыта береміз. Құрал жабдықпен қамтамасыз етіңіз. Құрал жабдықпен толықтай. Бірақ енді керек роутерлардың бәрін алып бердік. Компьютерлер таратылды. Ол жағынан қазір енді алып баратқан проблема көріп отырған жоқпын. Түсінікті. Енді мынау Ақтау іргесінде тұрған Өмірзақ ауылына жиі барып тұрасыз ба? Жалпы қандай мәселе бар деп ойлайсыз? Өмірзақ ауылына барып тұрамыз. Барып тұрамыз. Ол жақта мәселе су еді ғой. Иә. Сосын үйлердің, тұрғын үйлердің мәселесі болатын. Тұрғыны сосын барып жол ол жақта негізі. Енді су, кәріздерге тартылып жатыр, осы жылдың аяғына дейін бітеді Өмірзақта. Екіншісіне 12 шақырым жол. Ол да жартылай салынып тұр, жартылай әлі салынған жоқ, себебі жартысын бітіруге тағы да бюджеттен қаражат келесі жылға қойып отырмыз. Жолды бітіріп береміз керек. Содан кейін Өмірзақтың халқының жиі талап ететіні, мына балалар ойнайтын алаңдар, жаңағы сіз айтып кеткен спорт алаңдарында талап етеді. Ол да бірте-бірте салынып жатыр, мен тағы да айтып кетемін, олардың бәрі қаржыға барып берілетін дүние, сондықтан кезең-кезең рет-ретімен болады. Жоспарда бар дейсіз? Жоспарда бар. Жасалып жатыр және. Жай жоспар емес, ол жасалып жатқан жұмыстарды айтып. Тағы бір телекөрерменіміздің сауалын тыңдайық. Қайырлы кеш. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Қала әкіміне сұрағым бар еді. Үш тігі автобустары ауысты. Енді екілік, бестік автобустары ауысын жоспарда бар ма? Автобусты, жаңағы автобус жүрісін ұйымдастыратын облыста мекемелермен келісім шартқа отырады қала әкімдігі, егер қаланың ішіндегі автобустар болса. Содан кейін барып, ол келісім шарт қысқа уақытқа емес, ұзақ уақытқа отырылады. Енді үштікті ауыстырдық жақсы. Ол жерде бұрынғы жүрген жаңағы компаниямен келісім шартты бұздықта жаңа компания кірді. 2-5, мен де жаңағы айтуға сәл асығыстық болатын шығар, жоспарда бар. Келесі келетін партия автобустарын не 2-ші, не 5-ші маршруттаға ауысады. Екеуі де өнемейін толып жүретін маршруттар жаңа ішінде. Сұранысқа өте үлкен, сұранысқа ие маршруттар. Келесі келетін партияда не 2, не 5, біздің өзіміздің жоспарымыз солай көріп отыр. Бұл бағытта жаңалану болады дейсіз ғой, жаңашылық болады. Енді бұйырса деп отырмын, биылдың өзінде мүмкін басталып қалуы мүмкін осы жылдың аяғына дейін. Түсінікті. Алдағы жоспарларыңызбен бөліссеңіз. Жаңа жылда жаңа жоспарларды қол алатын боларсыз. Жаңа жылда енді өздеріңізге мәлім, өткен жолы елбасы келген кезде іссапармен Маңғыстау өңіріне үлкен жаңағы жаңа туристік объектілерін
жаңағы батасын беріп кетті былай айтқанда, қалаша айтқанда басталуына. Қазір кеше премьер-министр осы екі апта бұрын келіп кетті, ол жаңағы екінші кезеңнің басталуына тапсырма берді. Енді келесі жылы бұйырса, ал осы жылдың басынан бастап үлкен ауқымды жаңағы туристік объектілердің қарқын басталасы құрылысының. Ол мына әлемдік мықты деген брендтер келеді, қонақ үйлермен балалар ойнайтын алаңдарына, теңіздің жағалауына айтып отырмын. Мысалы BI Group дейміз, Базис дейміз, қайғайсында аты бар мекемелер, және сен бол сірә өз алдына. Сол келесі жазға дейін солардың құрылысының екінші кезеңін бітірсек, ол да бізге экономикаға да, халыққа да, жалпы қайғай жағынан қарасаңыз үлкен серпін беретін дүние. Әрине. Үлкен жоба дейсіз ғой сіз. Үлкен болғанда кәдімгідей үлкен жоба айтсақ. Соларды, соларға, сол мекемелерге біздер көмектесіп, барлық жағдайлар жасап, сол құрылысты бітірсек дейміз. Екінші мәселе енді ана қазір салынып бастаған нелер, пәріздер, соларды бітіреміз керек. Оларда үлкен ауқымды жобалар, оның қаланың әр жағында қазір әр түпкірінде жүріп жатыр. Мысалы КОС 2 мен КОС 1-дің ортасын жалғау деген сияқты. Сосын барып жаңа шағын аудандарға инженерлік желілерді апару, үй салынатын жерде, сосын ол жерде де жаңағы анау Ақшұқыр бағытында салынатын шағын аудандарда не жасалып жатыр, жаңағы жобалық сметалық құжаттамалар инженерлік желілеріне. Соны бітіруіміз керек те, соның құрылысын бастауымыз керек. Үйге сұраныс көп, тек өкінішке орай біздер өзіміз үлгере алмай отырған жерлеріміз бар. Солай-солай енді жаңа айтып отырған туризм, туризм саласы қазір енді болашақта қазірдің өзінде көріп отырып үлкен потенциалы бар сала. Қазір тіпті бұрын соңды осы мен есімде мына жұмыс сұрап келетін кісілердің көбісі мұнайға дейтін. Мен бұрын облыс әкімінің орынбасары отырған кезімде келеді ғой, жеке қабылдауға келеді мұнайға дейтін. Ал биыл бір тенденция байқалды, осы көктемнен бастап па екен, жаздан бастап па екен келгендер мына Рексқа кіргізіп берші дейді, немесе Холидей Инға кіргізіп берші дейді, балаларын сұрап келеді ғой, ата аналар. Мына туризм саласына да қызығушылық көп. Қазір қарап отырсаңыз, мына Рексқа жасап жатырған жұмысшылардың 90% өзіміздің ауылдың балдары. Жергілікті балдар сервиспен айналысып жүр. Ертең ар жағындағы қонақ үйлер ашылып жатса, солардың біреуі болмаса біреуі сол жерге жаңағы кішігірім басшы болып кетеді деген сияқты. Сол мәдениет кірді енді бізге. Бұрын жоқ деп айтпаймын, бірақ енді қазір басқа деңгейдегі. Кенжелеу еді. Кенжелеу деді ма? Кенжелеу шығар. Кенже дамыған болатын әрине. Мүмкін. Енді мүмкін заманның талабына сай балалардың да қазір көпшілігі осы туризм саласында оқып дипломын қолына ұстап отырған балалар өте көп қой, студент балалар көп. Сосын бізге ұнағаны үш тілде сөйлейді. Әрине, қазақ, орыс, ағылшын тілдерінде сөйлеп тұр. Біз бұл да бір жетістік. Сұраймыз, қай жақтансың десең, біреу мұнайлыдан деп, біреу өзеннен деп, кәдімгідей қуанып қаласың соны естіп отырып. Әрине. Енді алғаш рет студиямызда көрерменмен жүзбе жүз кездесіп отырсыз. Айтар талап тілегіңіз болса. Енді біріншіден күні ертең тұңғыш президентіміздің күні ғой, құтты болсын. Осындай елбасымыз бастаған салихалы саясатының арқасында ғой енді өсіп отырғанымыз бейбіт өмірде. Жоспар айқын. Жоспар айқын, иә. Сондықтан сол мереке құтты болсын, аман болайық, сау болайық, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Басқа не айтамыз? Рахмет, Нұрдәулет Егілікұлы. Мына студиямызға келіп көптеген мәселелерді қозғадық, жоспарларыңызбен бөлістіңіз. Жұмыстарыңыз жүйелі жүзеге ассын деген тілегіміз бар. Рахмет сізге. Сізге рахмет. Қадірмен телекөрермен, осымен бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Дүйсенбінің кешінде кездескенше аман болыңыздар.